Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін сіздердің назарларыңызға аймақтық дамуды мемлекеттік реттеудің әлемдік тәжірибесі деген тақырыптағы дәрісімді ұсынамын. Бұл дәріс жалпы 2 сағатқа арналған, яғни 14-15 апталарда зерттейтін боламыз. Дәріс жоспарына сәйкес аймақтарды басқарудың шетелдік тәжірибесін пайдалану мәселелері және Батыс Европадағы бағдарламалық әдіс және жоспарлау механизмдері деген сұрақты талқылап зерттейтін боламыз. Дамыған шет мемлекеттердің аймақтық саясатты жүзеге асыру барысындағы тәжірибелерді ескеру қажет екендігі айқын. Өйткені экономиканы басқарудағы жинақталған әлемдік тәжірибені оқып үйренбей, оларды жан-жақты зерттемей, экономиканы мемлекеттік басқарудың жаңа сатысына өту мүмкін емес. Ел экономикасын басқарудың орталықсыздандырылған жаңа жүйесіне өту барысында әлемдік тәжірибеде бар модельдерді, тұжырымдарды ескере отырып, елдің саяси, әлеуметтік, экономикалық дамуына, ұлттық ерекшеліктеріне қарай аймақ экономикасын басқарудың өз мемлекетімізге тән үлгісін қалыптастыруға тиіспіз. Осы орайда бірқатар шет мемлекеттердің аймақтық саясатты қалыптастыру, оны жүзеге асыру бағытындағы оңды тәжірибелеріне сүйенуіміз керек. Мемлекеттік құрылымы аймақтық саясат саласындағы өкілеттіктерді орталықсыздандыру немесе бөлу деңгейін анықтайды. Егер ықпалдастырылған мемлекеттер тәжірибесіне сүйенсек, онда Ирландия, Португалия, Грекия сияқты мемлекеттерде аймақтық саясат мәселелеріне қатысты орталықтандырылған әдіс қолданылады. Бұл мемлекеттерде шағын жобаларға қатысты жауапкершілікті аймақтық деңгейге жүктеуге әрекет жасалғанымен, жергілікті жерлерде қажетті тәжірибенің болмауы салдарынан одан әрі жалғасын таппады. Италия мен Германия мемлекеттерінің басқару құрылымы ықпалдастырылған мемлекеттердің басқару құрылымынан түбегейлі түрде ерекшеленеді. Бұл әрине аймақтық саясаттың жасақталу жүзеге асу барысын айқындайды. Мысалы, Германия аймақтық саясатты жүргізу жауапкершілігі жерлерге жүктелген, ал итальяндық жүйенің көпшілік элементтері орталықтандырылған сипатқа ие. Германияда аймақтық саясат саласындағы федеральды үкіметтің негізгі функциясы ЖА біріккен оперативті топ немесе шеңберінде жерлермен серіктестік қатынастар құру. Жоспарлау жөніндегі комитет ЖА құрамын анықтап, жыл сайынғы бас жоспар жобасын және аймақтық даму басымдықтарын қалыптастырады. Бас жоспар жобасы аймақтарға қажетті көмек көрсету шаралары мен шарттарынан тұрады. Аймақтық саясатты жүзеге асыру екі жақтан федералды үкіметпен жерлермен бірдей үлеспен қаржыландыру негізінде жүргізіледі. Жерлер әкімшілігі аймақтық саясаттың іске асуына жауапты болады. Финляндияда аймақтық саясаттың құрылуына, оны үйлестіруге, заңдарды жасақтауға, қиындықтар бар аймақтарды анықтауға ішкі істер жауап береді. Аймақтық саясатты жүргізу жауапкершілігі әртүрлі орталық министрліктерге жүктелген. Финляндияның аймақтары жекелеген шешімдер қабылдайды, ал негізгі шешімдер орталықтан қабылданады. Ал Швецияда қалыптасқан жүйе бойынша аймақтық әкімшіліктер жалпы ұлттық директиваларды іске асырады. Өнеркәсіп және сауда министрлігі басты орынға ие. Солтүстік Европа мемлекеттері аймақтық саясатты жүргізудегі бай тәжірибелерменен ерекшеленеді. Бірінші Франциядағы орталықтандырылған әдіс, екінші Нидерланд мен Ұлыбританияда орталықсыздандырудың жоғары деңгейі, үшінші Австрия мен Бельгиядағы федералдық жүйе. Францияда министр қолдау көрсету жөніндегі ведомствоаралық комитеттен алынған ұсыныстарға негізделген аймақтық саясатқа жауап береді және оның құзыретіне аймақтық дамытуды ынталандыруға қатысты шешімдер қабылдау кіреді. Датар Франциядағы аймақтарды дамыту жөніндегі басты ұйым. 1995 жылы қабылданған негізгі заңға сәйкес аймақтық даму саясаты ұлттық деңгейде анықталып, жергілікті әкімшіліктермен жүргізіледі. Аймақтық саясатты жүзеге асырудағы әр мемлекеттер үшін маңызы әртүрлі көптеген құралдары бар. Тарихи даму тұрғысынан мұндай құралдардың 5 үлкен тобын көрсетуге болады. Бірінші, халық тығыз қоныстанған аймақтарды жаңа кәсіпорындарды орналастыруды қолдауға кететін қаражат. Екінші, экономикалық даму саласында мемлекеттік
қызметін кеңістіктік бөлу. Үшінші, қаржылық қолдау жолымен компания қызметін ынталандыру. Төртінші, инфрақұрылымды қалыптастыру. Бесінші, дамуды ынталандыру жөніндегі жұмсақ шаралар. Қазіргі уақытта алғашқы екі құралдардың рөлі айтарлықтай төмендеп кетті. Евроодақтың көпшілік мемлекеттері аймақтық саясат құралы ретінде соңғы үш топты қолданады. Қаржылық ынталандыруға, жұмыс орнын құруға байланысты жәрдемақылар, демеу қаржылар, несиелер және тағы басқалар жатады. Бұл әдістер фирмаларды қиындықтары бар аудандарды инвестициялауға ынталандыру үшін жасалған. Осы аталған құралдар Евроодақтың барлық мемлекеттерінде кеңінен қолданылуда және инфрақұрылымның жұмсақ элементтеріне ақпараттық желілерді қолдау, консалтингтік қызмет, ғылыми зерттеулер жатады. Батыс Европадағы бағдарламалық механизмдерін үш тұрғыдан қарастырған жөн. Бірінші, Евроодақ ішіндегі экономикалық және әлеуметтік ықпалдастықтың дамуына ықпалын тигізетін құрылымдық қордың бағдарламалық әдісі. Екінші, аймақтық экономикалық құрылымды жетілдіру үшін құрылған міндеттерді бірлесіп шешудің германиялық жүйесі. Бұл жүйе федералдық үкімет пен жердің келісу нәтижесі болып табылады. Үшінші, мемлекет пен аймақтар арасындағы француздық жоспарлық келісімдер. Көрсетілген барлық ұйымдардың түрлі мақсаттары мен механизмдері бар. Олардың жалпы негізгі ерекшелігі аймақтарды дамытудағы басқарудың әртүрлі элементтерін қатыстыруды ұйымдастыра отырып, олардың күштерін біріктіреді. Қарастырылған европалық тәжірибе республикалықта, аймақтықта деңгейлерді қамтитын аймақтарды әлеуметтік экономикалық дамыту жүйесін енгізудің айқын артықшылықтарын дәлелдеп отыр. Жалпы мемлекеттік деңгей аймақтардың мәселелерін шешуге мүмкіндік беретін жалпы қағидаларды белгілесе, аймақтық деңгей өзінің әлеуеті мен мәселелерін бөлшектеп қарастыруды көздейді. Аймақтардың экономикалық даму аясындағы жинақталған тәжірибелері аумақтарды дамытуға қатысты мақсаттары ұқсас болғандықтан, әр аймақтың өз ерекшеліктеріне сай бір-біріне тарала алады. Осындай жүйелерді құрудың европалық тәжірибесі айқындағандай, олардың табысты болу үшін белгілі шарттар мен факторлар қажет. Соларға кеңірек тоқталатын болсақ, олардың ішінде ең алдымен нашар және күшті дамыған аймақтар арасында ынтымақтастық туралы пакт қажет. Бірінші, нашар дамыған аймақтарды дамытуға қаражаттарды бағыттауға мүмкіндік беретін кез келген қайта бөлу механизмдерін енгізудің шарты жақсырақ және нашар қамтамасыз етілген аудандар арасындағы ынтымақтастық пактының болуы. Ынтымақтастық пактісін жалпы мақсатқа сай құрылатын кез келген жүйені қалыптастыруда алуға болады. Мұндай жүйе екі әдіспен енгізілуі мүмкін. Бірінші, тікелей әдіс. Бұл елдің барлық аумағында аймақтық дамуға ықпалын тигізген үшін қандай нысанда болсын ынталандыруды көздейді. Дегенмен, нашар дамыған аумақтар үшін ынталандыру артығырақ болады. Екінші, жанама әдіс. Бұл тиімді болып табылады. Оған экономикалық кеңістікте дамыған аймақтардың қолайсыз аймақтардың дамуынан алатын экономикалық және әлеуметтік жанама артықшылықтары жатады. Екінші, тұрақты экономикалық жағдай. Бұл жоғарыда сипатталған әрбір жүйе аймақтағы кәсіпорындар мен ұйымдардың бағдарламаларға қаржы бөлуге және оларды орындауға мүмкіндік беретін тұрақты экономикасының болуын көздейтіндігін білдіреді. Бұл әрине саяси жағдайы тұрақты макроэкономикалық дамуда тұрақтылыққа ие мемлекеттерде мүмкін болады. Үшінші, саясаттың тиімділігін қамтамасыз ету үшін жауапкершіліктерді бөлу. Егер аймақтық даму жүйесіне көптеген ұйымдар қатысатын болса, онда жүйенің тиімділігін қамтамасыз ету мақсатында рөлдер мен жауапкершіліктерді нақты бөлу қажеттілігі туады. Төртінші, экономикалық ықпал ету басымдығы. Экономикалық дамудың қағидалары нәтижелі болу үшін олардың басымдығы болуы қажет. Мысал ретінде, тиімділігі төмен компанияларға жұмыс орындарын жасанды түрде сақтау үшін жәрдемақылар беруді атауға болады. Бұл экономикалық ықпал етудің төменгі басымдықтарының бірі. Бүгінгі Европаның дамыған елдері мен ақш-та аймақтық саясаттың негізгі үрдісі болып мыналар табылады. Бірінші, билік пен экономиканы орталықсыздандыру, аймақтарға өзіндік дербестік беру. Екінші, елдің және аймақтың экономикалық даму стратегиясын өзінің жеке табиғи ресурстық әлеуетін пайдалану мүмкіндігін ескере отырып бірігіп әзірлеу. Үшінші,
аймақтардың экономикалық даму деңгейлерін теңестіру. Әлемдік тәжірибеде аумақтарды дамытудың 3 мүмкін нұсқасы белгілі. Олардың мәні: бірінші, алдыңғы қатарлы бай аудандарды дамыту және қолдау керек, ал қалғандары бай аудандар есебінен дамиды. Бұл ақш тәжірибесіне сүйеніп отырып жасалынған. Екінші, салық салу, жұмыспен қамту, өмір сүру деңгейін реттей отырып, барлық аудандарда өмір сүрудің шамамен тең жағдайларын қамтамасыз ету. Германия үлгісі. Үшінші, кедей аудандарды ғана қолдау қажет, ал бай аудандар өздігінен дами алады. Бұл Скандинавия елдерінің тәжірибесі. Осы тәжірибелерге сүйене отырып, біздің республикамыздың қазіргі даму жағдайында Германия мемлекетінің тәжірибесін қолдану белгілі бір нәтижеге жеткізеді деп тұжырымдауға болады. Сонымен шет мемлекеттердің аймақтық саясатты жүзеге асыру барысын, оның іске асырудағы басқару органдарының қызметін сараптау нәтижесі елдің аймақтық саясатын жүргізуде бірқатар тәжірибелерді ескере отырып, оларды өз ерекшеліктерімізге сай бейімдеуді және пайдалануды талап етеді. Осымен сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.